Ал біз жүгіретін, асығатын екі мінез бар екен. Алла тағала соны айтып жатыр. Құдайға сенген адамда осы екі мінез болуы керек екен. Егер сіз Құдайға сенем дедіңіз ба, егер сіз Алланың құлымын дедіңіз ба, мына екі мінез сізде болуы міндет. Алла тағала соны әдейі айтады. Я'муру бил адли ва хуа аля сирати мустақим. Өзі тура жолда бола тұра әділеттікке шақырушы дейді. Ғалымдарымыз, тәпсіршілеріміз оны кеңейтіп түсіндіріп айтады. Жүрген жерінде жақсылыққа шақырып, яғни қоғамға жақсылық жасап, ва хуа аля сонымен бірге өзі де салауатты өмір кешетін адам. Қандай керемет, өзі де салауатты және жұртқа пайдалы. Пайғамбарымыз сол үшін айтады ғой, адамдарға пайдалы болыңдар дейді. Жұртқа пайдалы бола білу керек. Жұрттан алу емес. Сол үшін бір ғалымдар махаббатты түсіндіргенде сөйтіп айтады. Махаббат деген ол алу емес дейді. Яғни біреуді жақсы көрсең, маған бер, сен маған беруің керексің деген сөз емес дейді. Махаббат деген сен беруің дейді. Аллаға деген махаббатың не? Туған жерге деген махаббатың не? Туған еліңе деген, ата-анаңа деген махаббатың не? Бала-шағаңа, ағайын туысыңа, аға ініңе, әпке қарындасыңа деген махаббатың қандай? Құранда оны нақты түсіндіріп айтады. Ата-анаңа дейді, мейірім қанатыңды жап дейді. Түсінесіз ба? Мейірімнен болған қанатыңды төбесінен жап деп айтады. Яғни беру керек. Міне махаббат деген соны сөйтіп түсіндіреді. Ата-анаға деген махаббатты ішіңіздегі ең жақсы сөздерді айтуыңыз керек. Ішіңіздегі ең жақсы амалдарды сол ата-анаңызға арнауыңыз керек. Соның өзінде сіз ата-ананың сізге жасаған жақсылығын ақтай алсаңыз. Құрметті жақсылар, осы екі іс сізбен бізге сабақ болсын. Әділеттікке шақыру. Әділ деген сөз арабтың сөзі. Адлун дегені теңдік дегені. Тепе теңдік, үйлесімділік, баланс деп айтамыз. Бұл өмір қашан баланс болса, адам бақытын табады. Яғни, руханият маған керек деп азынан кешке мешітке кіріп кету емес. Дүние керек деп бәрін тастап қойып тек қана ақша іздеп кету емес. Балашаға керек екен деп тек балашаған іздеп дүние таппай басқан іздемей емес. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қандай адам болған? Айтыңызшы, үйреніңізші. Пайғамбарымыз өміріне қарап. Ол кісі әке болған. Ол кісі сауда жасаған. Ол кісі ұстаз болған. Ол кісі қолбасшы болған. Ол кісі елбасы болып, жаңалдегі президенттің қызметін атқарған. Ол кісі мешітте имам болып, мешіттің қызметін атқара білген. Яғни бір кісінің өзінде жан жақтылық болған ғой. Өмірдің балансы дейді, көрдіңіз. Сіз қай жерде сізден өмірлік талаптар бар? Яғни сіздің өміріңіз қандай сфера дейміз ғой, қандай бөлімдерден тұрады? Сіздің өміріңіз, мысалы сіз жанұялысыз. Жанұяңызда сіздің ақыңыз бар. Сіздің денсаулығыңызда ақыңыз бар. Сіздің Раббыңызға берер ақыңыз бар. Ағайын туысыңызға берер ақыңыз бар. Жұртшылыққа, бәріне, осылай бәріне беретін сіздің ақыңыз бар. Сол ақылардың бәрін орнына қойып, дұрыс өміріңізді балансқа қоя білуіңіз керек. Міне біздің ислам осыны талап етеді сізбен бізден. Жақсы әке бола біліңіз. Жақсы жанжар бола біліңіз. Жақсы аға мен іні бола біліңіз. Үлкен көрдіңіз ба, соған іні болып бала болыңыз. Кіші көрдіңіз ба, соған ағалық қыла біліңіз. Тәкаппарлық емес. Ұстазсыз ба, ұстазға жарасатын қызмет. Шәкіртсіз ба, шәкіртке жарасатын мінез. Қандай адамсыз? Намазхансыз ба, намазхан адамға жарасатын. Ораза тұттыңыз ба, оразаға жарасатын. Қажылық умраға барып келдіңіз ба, қажылық умраға барып келгенге жарасатын мінез, жарасатын адам бола біліңіз. Сіз қандай нәрсені істедіңіз,
соған лайықты болуыңыз керек. Жұртқа пайдалы және өзінде ұмытпаған. Түсінесіз ба? Екі мағынада да айтылады.